Біркен араб әмірліктері қазақстанға 6 миллиард доллардан астам инвестиция құяды бұл үкімет басшысының әмірліктерге жұмыс сапарының нәтижесі асқар мамин біркен араб әмірліктері премьер министрінің орынбасары президент істер жөніндегі министрі сондай ақ ірі холдингтер мен жетекші компаниялардың басшыларымен кездесті тараптар әртүрлі саладағы жұмыстар пысықтап болашаққа бағдар жасады бірлескен жобаларды дамыту бойынша ұзақ мерзімді стратегиялық орнату жөніндегі аралық келісімге қол енді ұлттығы экономиканың энергетикалық агроөнеркәсіптік көлік логистикалық фармацевтикалық және қаржы секторларында жаңа жобалар басталады қазіргі уақытта әмірлік компаниялары қазақстанда жалпығыны 3,5 миллиард доллардан асатын 11 әрі ірі инвестициялық жобаны жүзеге асырып жатыр қазақстан премьер министрінің осы жолғы жұмыс сапары сауда экономикалық қаржы инвестициялық және басқа да салаларға арналып отыр екі ел мен бизнестер арасындағы жасалған келісімдер болашақта біріккен араб әмірліктері мен қазақстанның қарым қатынасын тереңдете түспек сапар кезінде асқар мамин экспо 2020 дубай халықаралық көрмесіне де барды онда қазақстан біркен араб әмірліктері ресей және өзге де елдердің ұлттық павильондарымен танысты қазақстан павильоны үш қабатты конструкциядан тұратын ең үлкен нысандардың бірі жарты жылда павильонды екі миллионнан астам адам көреді деген жоспар бар ал халықаралық көрме ақылды біріктіріп болашақты бірге құрамыз тақырыбымен өтіп жатыр